Сәлеметсіздер ме, балалар? 97-ші сабақ, логикалық есептер тақырыбын жалғастырамыз. Бірінші тапсырма, жарық көзінің айналасындағы сәулелі дөңгелек қалай аталатынын біл, атмосфераның жоғары қабатында өтетін, сонымен қатар көп энергия бөлетін құбылысты ата дейді. Ол мына екі суретте бейнеленген. Қазір бұл астындағы екі тапсырманы орындау арқылы біз табамыз. Мына тапсырманы орындасақ, солтүстік полярлық шұғыланы табамыз. Ол бізде жаңағы атмосфераның жоғары қабатында өтетін, сонымен қатар көп энергия бөлетін құбылыс ол. Ал гало деген, ол бізде жарық көзінің айналасындағы сәулелі дөңгелек қалай аталатынын біліп алу дейді. Соның жауабы. Ал кеттік есептейік. Бірінші есепте және жауаптар салыстыр дейді. Жауаптар міне тұр. Салыстыра салсақ болады. 2 миллион 5201 және 8 миллион 8909 деген сандар екен. Біз цифрларын қарасақ, екеуде 7 орынды сандар. Ол үшін біз үлкен разрядына қарай саламыз. Бірінші санда 2, екінші санда 8. 2-ден 8 үлкен, сондықтан 8 миллион 8909 үлкен дейміз. Ары қарай енді есептейік. Бірінші амалдар ретін жазып қойдым. Бірінші жақшаңғышын орындаймыз, екінші бөлеміз, үшінші мына бөлуді орындаймыз, төртінші азайтамыз, одан кейін бесінші қосамыз. Міне реттік нөмірмен жазып қойдым, барлығын шығарып сол кезде ең соңында 2 миллион 5201 саны шықты. Яғни бірінші есептің жауабы бізде солтүстік полярлық шұғыла мынау екен. Ал екінші есепте амал реттіліктерін жазып қойдым, сонымен орындаған кезде 8 миллион 8909 шықты. Бұл гало. Мынау жаңағы дөңгелек, сәулелі дөңгелек, сол гало екен. Өздерің орындаған есептеріңмен салыстырып тексеріп көрсеңдер болады. Екінші тапсырма, сұраққа жауап бер. Айна 3 шаршы және 3 бұрыш қиып алды. Яғни 6 фигура қиып алған екен. Ол параққа фигураларды бірінің үстіне бірін желімдеді. Айна 4-ші қандай фигураны желімдеді? Астынан бастап санаймыз. Бірінші мына сары үш бұрышты желімдеген. Екінші шаршыны жасыл желімдеген. Үшінші қайтадан сары шаршыны желімдеген. Төртінші қызыл шаршыны желімдепті. Бесінші жасыл үш бұрышты. Алтыншы қызыл үш бұрышты желімдеген екен. Сонда бізде төртінші қызыл шаршыны желімдегені шығады. Жауабын жазамыз. Айна төртінші қызыл шаршыны желімдеді. Үшінші тапсырма, сызбадағы барлық тік төртбұрыштың атауын жаз дейді. Балалар, мына жерде бірнеше тік төртбұрыштар көріп тұрсыңдар, иә? Мысалы, мынау кішірек тік төртбұрыш, мынау үлкенірек тік төртбұрыш деген сияқты. Және үлкен тік төртбұрыш, сондай көп бірнеше тік төртбұрыш, соның бәрін атын жазып шығу керекпіз. Олардың төбесі, мысалы, латын әріптерімен беріледі, үлкен әріптермен А, Б, М, О деген сияқты, иә? Соның бәрін жазып шығу керекпіз. Алдына тік төртбұрыштың белгісін қойып қойсақ тіпті жақсы. Сонда тік төртбұрыш туралы жазып жатқанымыз белгілі болады. Кеттік. Мына А-дан бастасақ, егер А, Б, М, О деп бірінші тік төртбұрыш жаздық, одан кейін келесі сол А-дан бастап А, келесі көшеміз С, Н, О деп. Сол кезде біз шатасып кетпейміз. Ары қарай үшінші тік төртбұрышымыз А, Д, К, О. Көрдіңдер ме? Мына тік төртбұрышты жаздық. Келесі А, Е, H, О. Одан кейін бесіншісі А, F, П, О. Міне адам басталатын тік төртбұрыштардың барлығын жазып шықтық. Енді Б-ға көшеміз. Б, С, Е, Б, С, Н, М деген. Міне бірінші. Ары қарай Б, Д, К, М. Б, Е, H, М. Б, F, П, М деген төрт тік төртбұрыш шықты. Б-дан басталатын. Енді жаңағы Б, А, О, М деп жазсақ болады еді. Бұны біз жазып қойдық, иә? Орындар ауысып кеткен. А, Б, М, О деп жазылған болатын. Енді сол сияқты С-дан бастап жазамыз. Үш бір шығады. Бұл үш тік төртбұрыш шығады. Д-дан бастап жазамыз, екеу шығады. Е-ден бастап жазамыз, міне соңында қалған Е, Ф, П, H деген тік төртбұрыш шығады. Сонымен барлығы қанша? 5, 9, 12, 13, 14, 15 тік төртбұрыш шыққан екен. Төртінші тапсырма, А суретте неше үш бұрыш бар дейді. А және Б суреттеріне қара, жүргізілген кесілдер арқылы неше жаңа үш бұрыш қосылған сана дейді. Кеттік. Мынау А суреттегі үш бұрыш, соның ортасынан бір кесінді жүргізіп едік. Бұл суреттен үш бұрыш таба аламыз. Жаңағы үлкен үш бұрышымыз, иә? Сосын мына екінші үш бұрыш, содан кейін үшінші үш бұрыш, міне. Сонымен А суретте үш бұрыш бар екен. Ал А суреттеші
Жалпы, үш бұрышымыз бар дейік осындай. Оның ортасынан екі кесінді жүргіздік. Төбесінен екі кесінді түсірдіге міне. Енді қанша үш бұрыш санайық? Бір үш бұрыш. Екі. Үш. Біз мұнадан бастаймыз. Төрт. Нау жеке өзі. Біз мұнау мен қосылып бес болады. Біз мұнау алты. Сонымен бұл жерде алты үш бұрыш бар екен. Ал басында жалғыз өзі үш бұрыш болды ғой, мына кесінді түсірмей тұрған кезде. Ал кесінді түсірген кезде жаңа қанша үш бұрыш пайда болды дейміз? Жүргізілген кесімдер арқылы бес жаңа үш бұрыш қосылған дейді. Сонымен алты болды. Ал бұл суретке қарасақ тура солай. Үш бұрышқа мына ішінен үш кесінді жүргізілген төбесінен. Сонда қанша үш бұрыш? Он үш бұрыш бар. Тура жаңағында санаймыз. Бір кішкентай үш бұрышты аламыз, одан кейін екіншісін қосып аламыз. Екі. Содан кейін үшіншісін. Үш. Мынаумен. Мынаумен төртеу. Иә, үлкен үш бұрышты алдық, уже төртеу. Енді мынадан бастаймыз. Бес. Алты. Жеті. Енді мынадан бастаймыз. Сегіз. Тоғыз. И мынау өзі үш бұрыш. Он. Сонымен он үш бұрыш шықты. 13 бұрыш деп жазып қоямыз. Жүргізілген кесінділер арқылы 9 жаңа үш бұрыш қосылған екен. 5-ші тапсырма бөлінденің мәні мен қалдықты ата. Бөлінгіш пен бөлгіш берілген, бөлінденің мәнін қалдығын тау керекпіз. Біріншісінде 389-ды 9-ға бөлеміз. Бөлінденің мәні 43-ке тең болады да 2 қалдық болады. Жазып қояйық, 43 бөлінденің мәні, қалдығымыз 2-ке тең. Екінші есепте 432 шығады. Бөлінденің мәні қалдық 2-ге тең. Келесі есепте 432 шығады, қалдық 20-ға тең. Төртінші есепте 4322 болады, қалдық 20-ға тең. Алтыншы тапсырма әр фигурада неше текше бар дейді. Бірінші суретке қарасақ қабырға дейді оны, иә, қабырғаны қарасақ. 1, 2, е? Және осылардың астында тағы да 2 текше бар. Сонда 4 текше болады. Мына қатарда 4-теу, тағы да 4-теу, тағы да 4-теу, 4-теу, 4-теу. Тура 4-4-тен 5-еу бар екен. Және 4 көбейту 5 деп қоямыз. Сосын кейін алар санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сосын оған 7-ні қосамыз. 20 көбейсек оған 7-ні қосамыз. 27 текше екен. Қабырға 27 текшеден тұрады. Ал диванды көрейік. Диванның екі шетін бірінші қарап алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, яғни 7. Ал мына жерде ар жақ, екі жақта бірдей болады, сонда 6 та 6 болады. Яғни 6-ны 2-ге көбейтіп аламыз. Қосысын ортасын бөлек санасақ болады. 1, 2, 3, 3, 3-тен қатар нешеу екен? 1 қатар, 2 қатар, 3 қатар, 4 қатар, және осылардың ең асты мынаның қатары бар ғой, сол бар. Сонда 5, 3-тен, 3-тен 5 қатар бар. 3-ті көбейтеміз 5-ке. 6-ны 2-ге көбейтсек 12, 3-ті 5-ке көбейтсек 15, 2-ге қоссақ 27, сонымен 27 текше бар екен. Сендер басқа әдіспен санасаңдар да болады балалар. Мына 2-ге қоспай, 1, 2, 3, 4, 5 деп алып, 5-ті 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5-ке көбейтсек 25 па? Сосын соңынан мына 2-ге қоссаңдар болады. Сонда 27 шығады бәрібір де. Тек астыңғы көзге көрінбейтін текшелерді қалдырып кетпеңдер балалар. 7-ші тапсырма есептердің шешуін өрнек түрінде жаз дейді. Шешуін өрнек түрінде жазсақ жеткілікті деп ойлаймын балалар. Есебінде былай жазып, былай айтады. Қоймада 40 мың дәптер бар, оның 8 мыңы жолды, ал қалғаны торкөз дәптер. Қоймадағы жолды дәптер торкөз дәптерге қарағанда неше есе кем дейді. Неше деп сұрап тұрған жоқ, неше есе кем деп сұрап тұр. Сондықтан былай құрамыз өрнекті. Жалпы дәптерден 40 мыңын азайтамыз жолды дәптерді. Сол кезде мына жақшаның ішінен бізде торкөз дәптер шығады. Енді соны жолды дәптерге бөлсек қайтадан 8 мыңға. Онда қанша есе кем екендігі шығады. Сонда 4 шықты, сонымен жауабын жазып қоямыз. Жақтан ішінен 32 мың, 18 мың болсек 4. Жолды дәптер торкөз дәптерге қарағанда 4 есе кем екен. Келесі, ә, қоймада 40 мың дәптер бар, оның 8 мың жолды, ал қалғаны торкөз дәптер. Торкөз дәптер 100 данадан қораптарға бөлініп салынды. Торкөз дәптер неше қорап болды? Тағы да торкөздің қанша екені айтылмаған, бірақ жолдымен жалпы жалпы дәптерлер белгілі. Жалпы 40 мың, жолды 8 мың, яғни 60 сызық жолдыдан қалғаны торкөз деген сөз.
Ол 32 мін. Сол 32 мінді бөлеміз 100-ге. 2 нөлін қысқартсақ болады, сонда 320 шығады. Жауабы тор көздәптер 320 қорап болды. Б. Жылы жайда 2 тонна қызанақ өсірілді. Оның 569 кг базарға жөнелтілді, ал қалғаны әр жәшікке 27 кг бөлініп салынды. Қызанақ салу үшін қанша жәшік қажет болды? Енді 2 тонна 569 кг депті, біз бір шамақ келдіріп аламыз. 2-10 кг тұраламыз. 2 тонна дегеніміз ол 2000 кг, 1 тоннада 1000 кг бол. Онда 2 тонна 2000 кг болады. 2000 кг-дан азайтамыз, жаңағы базарға жөнелтілген кг-ды ол бізде 569. Сосын қалғанын 27 жәшікке бөлеміз. Яғни бөлу 27 деп жазамыз. 2000-нан 569-ды азайтсақ, мына жерде 1431 шығып тұр. Сосын оны 27-ге бөлеміз, 53 шығады. Яғни жауабы қызанақ салу үшін 53 жәшік қажет болған екен. Келесі В. Бірінші фермер 300 гектар жерді алған болгар бұрышының түсінділігі 25 тонна гектарына, ал екінші фермердің 2 гектар жерден алған болгар бұрышының түсінділігі 37 тонна гектарына дейді. Екі фермер барлық қанша тонна болгар бұрышын жинады? Не істейміз? Бірінші фермердің жаңағы гектарына 25 тонна алып тұр ғой, ол 3 гектарға еккен, яғни 3-ге көбейтеміз. 1 тоннада 25 гектар алған. 25-ті көбейтеміз, ал екінші фермер 2 гектар еккен, бірақ әр гектардан 37 тонна алған. Онда 37-ті көбейтеміз 2-ге. 25-ті 3-ге көбейтсек 75, 37-ні 2-ге көбейтсек 74. Сонымен 2-ге қоссамыз, сонда 149 шығады. 2 фермер барлығы 149 тонна болгар бұрышын жинаған екен. 8-ші тапсырма амалдар бойынша жаз және есепте. Балалар, бұл жерде 6 өрнек бар. Ол өрнектер әртүрлі бірнеше амалдардан тұрады. Соны мұқият орындау керекпіз. Енді қызылмен көрсетіп қойдым амалдардың орындалу реттілігін. Ол шатасы кетпеу керекпіз. Бірінен соң бірін ретімен орындаймыз. Өздерің егер орындаған болсаңдар, салыстырып тексеріп көріңдер. Мынау екінші есеп. Мынау үшінші есеп. Бірінші бөлу орындаймыз. Сосын кейін бөлу шыққаннан кейін мына азайтуды орындап кетпейміз. Тек азайту амалдары қалған кезде солдан оңға қарай ретімен орындалады. Бұл кезде 1186 шықты. Төртінші есеп. Көбейту амалы бірінші, бөлу амалы екінші. Сосын қоспаймыз. Бөлуден шыққан амалға бірінші азайтып аламыз. Сосын кейін барып қосамыз. 220 шықты. Бесінші есепте. Жақшаны орындалады, сосын бөлу амалы орындалады, сосын қосу амалы орындалады. 5195 шықты. Алтыншы соңғы есепте. Жақшаны орындаймыз, сыртында бөлі орындаймыз, сосын қосу орындаймыз. Тоғызыншы тапсырма артық фигураны тап дейді. Балалар, міне берілген фигурамыз міне осы. Ал мына 1, 2, 3 деген соның ішінен қайсысы артық соны табамыз. Не істейміз? Мысалға, мына фигура қалай тұр, тура солай алып келейік мынаны. Мына күлгін түсіне, күлгін түстіге, оның жанында қызылды қызылға. Яғни біз солға қарай сағат тіліне қарама қарсы 90 градусқа бұрайық. Бұрған кезде әр түс мынаған сәйкес келеді әр қайсына. Мына көгілдір түс көгілдірге, қызғылт қызғылтқа, қызыл қызылға, жасыл жасылға, сары сарыға бәрі сәйкес келіп тұр. Бұл артық емес, яғни. Міне мынаны көрейік. Мынаны енді керісінше оңға бұрсақ, тура түстері сәйкес келеді. Ал мынаның түстері сәйкес келмейді. Мынаны 180 градусқа бұрып алып келеміз. Күлгінге күлгінде, бірақ қызылдың орнында сары тұр. Так. Аха, қызылдың орнында сары тұр. Мына жерде екі сары тұр, байқасаңыздар. Түсінікті ма? Яғни бірінші бізде артық фигураға жатады екен. Оныншы тапсырма суреттерде неше шаршы бейнеленген? Өзің осыған ұқсас тапсырма құрастыр. Бірінші суретке қарайтын болсақ, үлкен шаршы ол біреу болып саналады.
Осын мына төртеуін қосамыз, сонда 5 шаршы болады. Екінші суретке яп келетін болсақ, 3-те 3 бұл бізде 9 кішкентай шаршы көріп тұрмыз, және мына 2-де 2 бұл бізге тағы бір шаршыны береді. 9-ға қосамыз, 1-де 10. Одан кейін тағы да мынау 11-ді береді. Мынау 12, мына шаршы 13. Және сыртындағы үлкен шаршы 14-ші шаршы болады. Үшінші суретке келетін болсақ, 4-те 4 біз 16 кішкентай шаршыларды көріп тұрмыз, иә мынау. Сосын 2-де 2 деп алып, тағы да бір шаршы қосылады. 17 болды, 18, мен 19, 2-де 2, 20, мен 21, мен 22, 23, 24, 25 болды. Енді мына кішкентай шаршыны қосамыз. 26, 27, 28, 29. Номер 30, 31. Енді 3-те 3-ті ұмытып кетіппіз. 32, 33, 34, 35. 3-те 3. Енді сыртындағын қосып, біз 36 шаршы алады екенбіз. Және өздерің осыған ұқсаған тапсырма құрастыр деді. Мен мынандай тапсырма құрастырып қойдым. Бұл жерде 40 шаршы бар. 40 шаршы шығады. Соны көрсетпеймін. Өздерің тауып көріңдер. Жақсы ма, балалар? Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.